Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Баршаңыздың Рамазан айларыңыз мүбәрак болсын, ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Елтем 200-дік, бірінші елтем Қызылқоғаға, Нұржан бауырымызға, екіншісі Мұқырға, Сантай ағамызға, үшіншісі Сағызға, Бауыржан бауырымызға, төртіншісі Сағыз тоже, Әмір Сейіт бауырымызға. Жақсы жігіттер, игіліктеріңізге жарасын. Дәл осылай бізге сенім білдіріп, онлайн заказбен тапсырыс беріп жатқандарыңызға Алла разы болсын. Барлығының подаркілері қосылып беріліп жатыр. Барғанда мотоциклді қабылдап алдық деп бір хабардарыңызды берсеңіздер болды. Подаркілердің барлығы берілді. Рахмет, сау болыңыздар. Біздің мекен-жайымыз Атырау қаласы, микрорайон Атырау, Латиф Хамиди 23А мекен-жайында орналасқан. Екі жүздік 15 моделі Сапар бауырымызға Сағызға кетіп жатыр. Жақсы, Сапар, еліңе жарасын. Жақсы, жолың болсын.